Ал Алматыда балаларын Парижге апаруға уәде беріп, сөзінде тұрмат деген қоғамдық қорға наразы бір топ ата-ана редакциямызға шағымданды. Айтуларынша, Реалианс қоғамдық қоры Франция астанасында өтетін фестивальға балалардың қатысу үшін демеуші тауып береміз деп, Еркеназ би тобымен келісім шартқа отырған. Алайда жол қаражатын өздері көтерген ата-аналар жолдамадан да, өз қаражатымыздан да қағылдық деп ашынып отыр. Қоғамдық қор іске ата-аналардың өзін кінәлі. Талантты баласының Париж сахнасында өнер көрсетуіне қатысты ұсыныс түскенде ата-аналар бірден келісімін беріпті. Фестивальде Париж сені сүйемін деп мен мұндалап тұр. Келісім шарт бойынша қоғамдық қор демеушілікті жартылай ғана жасайтындықтан жол қаражатын ата-аналар өздері көтерген. Оның сыртында визасы сақтандыру полисіне қажет қаражат салмағы да ата-аналардың қалтасына түскен. 12 жасқа толған балалар 165750-ден жинадық, 12 жасқа толмаған балалар 153000 теңгеден жинадық, и және 17850-ден визаның оформлениесі деп. О баста мұндай қуанышты хабарды қоғамдық қор төрайымының өз ауыздан естіген балалар Францияға баратын сапарларын жаз бойы күткен. Тіпті қажетті заттарын жинап, сөмкелерін буып түйіп дайындалған. Және бұл сапарлар туралы туыстары мен достарын айтып, қуаныштарын бөлісіпті. Алайда балалар Парижде өтетін фестивальге бара алмай қалған. Олардың алып ұшқан көңілін қоғамдық қор басты. Үкілеп отырған үміттерін сөндірді деп ата-аналар ашынып отыр. Тіпті кейбір ата-ана жол қаражатын таба алмай банктен несие алған көрінеді. Францияға барып келсін деп, мысалы жазығы бүкіл отпускын ойым жаңағы демалысын ақымды алып алып қызымды жіберейін деп жасаған. Мысалы көп балалы, мен жеті балам бар. Олдығынаға түскен жоқ. Алайда Реалианс қоғамдық қорының директоры болса, балалардың шетелге шығалмауына ата-аналардың өзін кінәлап отыр. Уақытысында қажетті құжаттарды өткізбет. Өздерінің әлеуметтік қорғалмаған отбасыға жататын дәлелдейтін анықтамалық қағазды тапсырмат. Салдарынан қордың өзі де қарызға батты деп отыр. Ал енді мен бостан босқа адамдарға да қарыз болып қалды. Мен қарыз емес, менді олар қазір маған бер деп отыр ғой, ал мен олардың ақшаларын бәрін тапсырдым. Енді мен туристік компанияға және Россиядағы оргкомитетке солар үшін мен қарыз болып қалдым. Сәуле Алпысованың айтуынша, қоғамдық қор ата-аналардың қаражатын қайтару мақсатында туристік компанияның үстінен азаматтық сотқа шағым түсіріпті. Ал үш айға созылған соттан әзірге нәтиже жоқ дейді. Бірақ қоғамдық қор ата-аналардан жиналған 3,300,000 теңгені қайтарады деп сендірді. Ал ата-аналар болса, бұл кісінің үстінен алаяқтық фактісі бойынша шағым түсірген. Бірақ полицияда қылмыстық құрамның жоқтығына байланысты іс қозғалмаған. Ирина Савичанзы, Гүлжайна Өмірбек, Бауыржан Нарымбетов, Информ, 31 жарна, Алматыдан.